Қандай жігіттен қашу керек? Қыздар қауымы жігіт таңдау ісіне айрықша көңіл бөледі. Шындығында, олар болашақ жарына тым көп шарттар қоятын секілді сөйте тұра, сол шарттардың бірде біреуіне жауап бере алмайтын жігітке ғашық болып жатады. Мұны қалай түсінсек болады? Әйтсе де, сол қыздар қауымы қандай жігітті көрсе, екі қолын төбесіне қойып қаша жөнеледі. Мұны қыздардың өзінен сұрап көрсек, жігіттерге құлақ қағыс болсын. Әр қаланың қыздарынан сұрап көрсек. Таразды қыз былай дейді. Жұмысы жоқ жігіттерден, олар өте қауіпті. Олар қыздарды алдын ала зерттеп біліп алады да, яғни білімі, жұмысы, қаржысы туралы біліп алады. Сол қызға үйленуге тырысып, соның арқасында күн көреді. Бұларды бір сөзбен арам тамақ десек те болады дейді. Талдықорғандық қыз. Үсті басына қарамайтын, салақ, түшкіре беретін, семіз еркектерден қашу керек. Өйткені, олардан тек қана зиян келеді. Музыкалық, эстетикалық талғамы нашарлардан да бәтуә жоқ. Ал қарағандылық қыз былай дейді. Өтірікші, ақталуы көп, және сізбен бөліскісі келмейтін құпиялары көп жігіттерден қашу керек. Яғни, телефон сізден тығып, біреу телефон соқса далаға шығып сөйлесетін жігіттерге жоламау керек дейді. Шымкентті қыз былай дейді. Орынсыз қызғанатын. Ұсақ түйек мәселеге назар аударатын еріксізден қашу керек деп ойлаймын. Неліктен? Себебі, ондай адамдармен өмір сүру әсте қиын. Қызғанған дұрыс қой, бірақ оның да шегі болады. Бастысы екінші жартысына сенім білдіре білу қажет. Ал сенім болмаған жерде, орынды орынсыз қызғаныш орын алған жерде тату отбасы болмайды. Екіншіден, ер адам ұсақ түйектер аласып, әйелдердің ісіне кіріспеу керек деп ойлаймын. Ер адам өзіне лайықты үлкен ерлік істерді істеу керек. Ұсақ түйістерді әйеліне қалдыру керек. Астаналық қыз былай дейді. Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді ғой. Имансыздан аулақ дегім келеді. Жүрегінде иманы жоқ адам алдауға да, арамдыққа да бір табан жақын болады. Алматылық қыз. Маған батылсыз жігіттер ұнамайды. Сабырлық танытатын жағдайлар қажет болғанымен, кейде намысы мен құқығын таптатып, үндемей кететіндер бар ғой. Барынша жанжал тудырмауға тырысамын десе де, әрдайым әділін айтып, керек болса қырын көрсетіп қойғаны дұрыс жігіттің. Ақтаулық қыз. Шындығына келгенде, маған жігіттердің бойындағы көп қасиеттер ұнамайды. Оның бәрін тізіп жатуға тағы да болмас. Кейде жаратылысы солай ғой деп көз жұма салуға тырысамын. Бәрін айтты бірін айт, безделник, жалқау жігіттерге жоламаймын. Меніңше, жігіт 20 жасында бір отбасын асырай алатын емес, еліне тіреу болатын адам болып қалыптасып үлгеру керек. Қазір біздің елде өсемін, өнемін, табысқа жетемін деген адамдарға мүмкіндіктер көп қой. Оны пайдаланып қалудың орнына телефон құлағынан түсірмей қызғуатын. Одан қалса темекі, ішімдік, құмар ойындардың соңынан еріп кеткендерге, теледидар мен ұйқыдан көз ашпайтындарға жаным ашиды. Әсіресе, махаббаттан жолы болмай, өмірден түңіліп жүргендерді көп көремін. Жігіт ондай мелочный болмау керек. Оның мойнына бүкіл елдің, отбасының тағдыры ілінген. Осыны сезініп, әрекет етсе біздің елдің де жағдайы біршама жақсарар ма еді деп ойлап қоямын дейді. Семейлі қыз былай дейді. Бантари жігіттерден қашу керек. Мұндай жігіттер енді кездесе бастағанда керемет болады. Гүлдер, сыйлықтар, қымбат мейрамханалар, қолында ең соңғы айфон. Асында темір тұлпар да бар. Киім кисе, жүріс тұрса, даусы оның мықты жігіт екенін көрсетеді. Бүйтемін де сүйтемін деген сөздерді де көп айтады. Көп қыздар осындай жігіттердің болашағы бар деп алданып қалады. Шын мәнінде бұл жігіт қарапайым пантерез болып қалуы мүмкін. Мақтаншақтыққа басқаның сәттілігін көре алмаушылық қосылып, басқадан кем емес киім, қалта телефонын көлік қалайды. Ал оған жету жолында соңғы ақшасын жұмсап, несиелер мен қарыздарға батып жүрген көбісі біле бермейді. Елден кем болмас үшін барын салып, болашағы жайлы еш ойланбайды да. Ертеңгі күнге ақша жинау, жоспарлар құру дегеннен аулақ жүреді. Яғни бір күнмен өмір сүреді. Мұндай жігіттер өздерінің өмірлік ұстанымы қате екендігін түсінбегенше, өзінде, болашақ жарында, балаларында артқа тартады. Қостанайлы қыз былай дейді, жігіттердің барлығына топырақ шашым келмейді, алайда алдына мақсат қойып ұмтылмайтын жалқау, жанжалдасып кетуге дайын тұратын. Былапыт сөздерді көп айтатын жігіттерді ұнатпаймын.
сәнге ерем деп, белі төмен шалбар киіп алып, құлақтарын тестіріп алатындар тағы бар ғой. Жігіттер нәзік жандылардан ер жүректілігімен, сөз бастаудан тайсалмайтын батылдығымен, қарындасын қорғай білетін күшімен ерекшеленуші еді ғой. Ал атыраулық қыз былай дейді. Подкаблучник болған қаламаймын. Мейрамдарды елеп, романтикаға сәл жақын болғаны дұрыс. Үйленбей жатып, өзін кеуіндей сезінетін жігіттерден аулақ болу керек. Алдына қойған мақсаты жоқ жігіттердің болашағы жоқ. Қыздың қалтасына қарап, ата-анасымен бірге тұрамын немесе, соның көлігін айдаймын деген жігіттердің бетіне қақыру керек. Ең бастысы, ата-анама, бауырларыма, жақындарыма тіл тигізбей, мені сыйласа болғаны дейді. Құрметті көрермендер, ал сіздер айтылған сындарға тағы да не алып қосасыздар? Пікірлеріңізді күтеміз.